Сіздермен болған мен Сұлтан. Сұлтан. Бүгін сіздермен бірге біз выживание бастаймыз. Қасымызда Құрман мен Санжар бар. Иә. Осы ойында біз ойнаймыз. Выживание етеміз почти. Бүгінгі күн выживание етеміз. Ютубта көп арнамыз бар. Соның өзінде көп видео шықпай қалды. Бір екі апта болды шықпағанына. Мына үшеуміз. Ей, екінші қайда? Ерасыл. О, Санжар. Келе жатыр екен. О. Выживание етеміз. Толық геймод жоқ. Ешқандай нәрсе істемейміз. Қазір. Сәлем, достар. Қалайсыздар? Жақсысыздар ма? Мынау ғой ара. Екеуміз. Біз үшеуміз. Үндемеңдер. Жалғасын түсіндіріп алайық деп общем. Бөлісіп алайық. Балта алсаң барып, отын шап. Выживание етеміз. Кім килканы алады? Біз не жинаймыз? Ағаш шауып кеңдер. Верса кімде? Ерасыл, сен балтаны алшы. Килканы алған ғой жынды. Әкел килканы, ел. Қойшы. Әкел килканы, тас сындырам. Қойшы. Тас сындырамыз. Нысы ма? Я вот оны тас сындырамын. Тас сындыр бар. Мен істей ма? Болса Вот, тас сындырамын. Тас сындырам. Верса жасай беремін мен. Верса жасаймын мен. Мен саған ағаш тастай беремін. Ағаш өзің жинап-жинап әкел өзінше. Бірден верса жасап аласың ғой. Біз үшеуміз не істей аламыз? Жүре беріңдер. Тас сындырып ал. Тез бітіру керек мынаны. Мен ағаш шабайын ба, килка істеймін ба? Тез тас әкеліп берші маған. Маған ба? Мен ба? 3 тас жетеді. 3 тас? 10 тас бермеймін. Әкел тез. Босай. Қолда 3 болды. Шығамай қалды. Мә, шығатын жер жасап бердім. Шығатын жер? Мына тұр ау. Мен жақта, шығатын жер. Мағмет, ойбай тұру керек. Тұрсай, босай. Верстакқа тастадым. Мә, мә, Тастай алмайсың жынды. Оны берем ау. Өзің ұстап жүре берсей. Мә. Әкел. Сен біз Ағаш. 13 ағаш. Қойып жібердім. Килкамен бұзбашы, бүгін қойып жібердім, бүлдірдім. Қатып қалды ғой енді. Бүгін сындырбашы килкамен Ерасыл. Қазір қойдым. Біләш. Достар, қойдырыңдар. Сен Бүгін кес ол. Айбай. Шахтада қасымызда шықты ғой шу. Кеттік. Версак сен қолдана бер. Кім? Санжар. Қойшы. Қой, кеттік. Угол көрдің бе? Угол көрдің бе, Ерасыл? Көмір мен, көмір таптым. Сол айтсай, әкелсей маған. Қақтасың. Көмір табамын. Қақтасың. Шаға басай. Кима, көмір бір жерде көмір. Қақтасы енді айтсай. Қазір. Не қады ғой? Сен үй жақтан жүр. Үй жақта келесің ғой сен. Шақта бар. Ар жақта жүресің ғой. Қазір бізде не жоқ? Үй жоқ. Үй жасап. Үй жоқ, қазір үй жасап алайық. Үй жоқ. Жасап алайық. Сиыр өтірді ме? Сен қақтасың? Ерасыл сен. Санжар. Ерасыл сен. Қақтан таптың угылды айтшы. Угыл берші маған. Көмір ма? Иә, көмір. Мә. Кән, қай лақтырдың? 6 көмір. Кән, лақтырсай. Кән, мә. Бастырмасай, іштен лақтырып жіберсей. Қанша 6 көмір ма? Факел ала алмаймын ба? Оны істейді, оны немен істейсің? Жаңа жесін. Ана түбіне шейін барамыз да, қараңғы жеріміз. Үй бата жоқ. Жоқ. Мына жүрген кезде ше, жарық қылатын білмей жүрші осы. Жүріп қолды ұстап жүрген кезде жарық қылып жүретін, соны іздеу керек еді. О, угол. Бізге көмірдің өзі ауадағы жеткізеді. Қасында достар. Мен төмен жақта жүрмін, жаңа Санжардың қасында жүре бер. Ей. істедім? Ке басай. Я, я. Біз выживание етіп жатырық. Ай, бля, құлап қалдым, достар. Сауап. Келесің ғой, айтпаймын. Құласам қайтадан тауып аламын десең. О, 64 ағаш. Жүре бер, жүре. А, міне. О, бәріміз баппын ғой, мына жақта тағы тұр ғой. Тез сындырып тастайық бүгін. Тоба. Осы бір 10 минуттық болайын деп тұр. Көмір табу керек еді. Выживаниямыз 10 минут болады. О, көмір тауып алдым мен үш. Мына жақта тоба ғой. Толтырып алып жатырық. Келмей ақ қой, сен жүре бер басқа жақта. Бір мал өлтіріп жүре берші сен, қылышпен. Қылыш жасап берші, Санжар. Қылыш жасап берші ана, мал өлтіріп жүре бер. Қылыш жасап берсей? Жасап берші, ау. Берем. Қазір. Өзім жасап аламын. А? Сағат. Я, өзім жасап алдым, ау. Жасалды, молодец, қылыш жасап. Қой, сиыр өлтіре бер, в общем. Қой, қой, әсіресе қой. Я, мен де ой, сен ағаш жасадың ба? Мен тас жасап алдым ғой қазір. Жеймін. Қоман. Қоман. Тез бітірейік. Сенге тоғыз қой өтті. Тоғыз қой. Оны, тағы да көмір. Көмір керек. Сен о жесіңдер ғой. Қой, иә, 9 қой өлтір. Ешқандай ана тайм сет дей деген ол. Біреуін қолданба. Желез, желез. Ура, желез. Мен тауып алдым, қоя бер. Мен келмей қойыңдар. 2 желез таптым вообще. Біреу, екеу. Таба берсем негізі. О, үшеу таптым. Үшеу екен, үшеу. О, төртеу. О, төртеу емес. Үшеу. Шахтада жүрмін ғой мен. Қоя бер сен. Ол үшеу. Бұл факел керек болады бізге. Бізде көмір көп. О, сиыр. Көмір көп болады. Анау, не анау? Қойсаң, достар, О, сиыр ғой. қабылдайықшы. Осыны бұзып көрейік. Не екен? Өлтірдім. Өлтіре берсін. Бірақ бітті кесен етсек көмір көп. Қой. Ой, әшейін нәрсе екен ғой. Ана бір баяғы бір сары нәрсе бір. Мынау ғой бізге керек. Сұлтан бізге көмір көп, бізге кесен етсек. Нақыр. Осы керек бізге. Әдемі. Ей, жоқ, бұны не екен? Батан шаққан басайшы. Көмір көп бізге. Үш желез тауып алдым, қазір килка жасаймыз. Килка, маған берші. Қойшы. Мен ағаш килка бітті. А? Бітті мен ағаш килка. Қоя берші. Саған жасап жатқан жоқпыз ғой. Ойбай, түсіп кеттім мен жаққа. Не, мына зерттеп едім мен бәрі осы. Түсу үшін келдім. Уылдар. Алайын ба, алмайын ба? Көмір. Аламыз. Алайық, алайық. Көмір. Ау, кім? Менде келесі таптым ғой менде. Келесі бірақ қуантатын емес. Қазір, ойбай, достар. Не істеп кеттім мен? Қатып қалды сосын. О, желез тағы, тағы желез, тағы желез. Уылын сындырып алайын мен. Ой, факел қойсайшы. Железні. Желез ұмытып кеткен деймін ғой. Екі желез тағы. Үш желез шығар. Үш желез деп үміттенейік. О, үш желез екен. Екеуіңе, екеуіңе. Тағы да екі тапсам. О, тағы да біреу. О, да. Тағы да біреу ме? Жоқ қой желез. Бітті. Тағы жоқ екен, ә? Үшеу. Көмірлер тола ғой, не желез. Көмірлер керек болады уже. Желез ертеміз ғой. Кеше жердің астына мен көріп кеткен ғой. Тас. Өз шығатын жерде Қазір көріп кеткен ғой. мінекей. Выживаниямыз осымен аяқталады. Сап бітірейік. Оған жинайық. Еу, кім не істеп жатсың? Мен ба? Құрман, иә. Сиыр өлтіріп, көмір жинап. Кім? Санжар, сен ше? Міне. Суда жүзіп жүрсің. Тағы да көмір, мына көмір. Лава таптым мен жақтан. Санжар, басшы. Еу. Ей, Және саған боқтамаңдар. Боқтамаңдар. Видеода боқтауға болмайды топ видеода. О, үш желез. Төртінші желез. Желез көп не жерде? 5-6 желез бар ғой. Баш. Оған пышақ қойсай. Лава таптым мен. Оған пышақ қойсай. Керек болады ол лава. Лава таптым, лава керек болады. Ей, верстак әкелші соттан. Санжар. Санжар. Зомби таптың ба? А, су зомби. Ой, су зомби. Санжар маған верстак сындырып әкеліп берші, әлі өзім жасай берейін ба? Қоя берші ол. Әкеліп берші маған. Жасау алсай. Е, мен жазуым көрінеді ғой. О, я көрдік. Әкеліп берші. Қалған уголдарды алмаймын осы. Көрдік, маған ақтадым. Қалған уголдарды алмаймын. Лава! Лава алсай? Сол лава керек қой маған. Не бар ма шелек? Сол лавалардың қасында не болу? Қарсы, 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 қарсы. Қылыш. Мына жерде біреу келген жоқ шығар енді. Өзіңнен жасалған мына тас. Түсінбей жатырмын. Шелекке құйып алсай, пеш жасаңдаршы. Кесек аузында пеш жасасай. Күн шығаршы. Ей, күн шығармаймыз, ұйықтау керек. Қой өлтір дедім сол. Күн шығара болмайды. Күн шығарсай. Болмайды. Қандай? Қой деген жоқ қой. Қорықпаңдар, жүре беріңдер. Қаңғыдан қойған. Қой таптың ба? Қой таптың ба? Е, қой таптың ба деймін. Қой несін айналады? Түнде қой болатын ба еді? Жоқ, қой таптым ба, жәннен бері жүрдің ғой. Таптым, қой таптым. Ой, мынада бір нәрсе тас, тас, тас емес. Бүйткен лава. Қалай тұрғанын түсінбедім мен. Чүк, чүк, чүк. Әшейін бетіне түс. Біле, қап-қараңғы ғой. Не қабырайшы. Шелекке құйып алсай. Жүре беріңдер. Лава. Көрінбейді. Шелекке құйып алсай. Көрінбесе де. Ой, через. Ой, зомби жүр қана жақта. Су зомби. Су зомби емес, кәдімгі зомби. Қана? О, Суда өте алмайды екен бірақ. Өте алмайды екен. Судан. Желез алсай? Желез алу үшін. Суда бөгетін жоқ. Алсай желез. Зомби келеді ғой айтпақшы. Зомби көп болмаса да. Кайф көп болған. Өлесің да қаласың. Скелет емес ол, скелет болмаса емес. Ой, желез. Е, желез біздікі ол. Сындыра берсін. Кирка берші. А? Мая верстак. Әкел верстак. Ана лаваны құйып аламыз ғой. Сен далада жүре берші, қорықпашы. Шақта адамыз. Е, не үшін сындырдың не? Факел. Факел кім сындырды сонда? От емес. Әкел ма? Кетті. Не, не қайтып? Е, неға зомби келеді қазір менің артымда. Жүр, жүр, жүр. Алма түс. Сендер қақтасың ба? Үңгірге кіріп кеттің бе? Жүре берсе, жүре берсе, қорықпашы. Тауып аламыз өзіміз. Ей, қапай сен факел ұра дегенсің сен. Оны сындырбашы сен. Мен мына жаққа кете берейін. Ой. Көн не берші? А? Кеука. Е, верстак қайға тастадың сен? Алма тастадың, иә? Кәме верстагың? Жоқ қойшы. Тастап кеттің ба сен да? Ой, алып келейін енді. Егер жұмсадың ғой. Ақымақ, қал жақта. Ой, қал жақта дедім. 5 жасай кел. Пешті бұяққа жасамасай? 5 жасай тұрайық. Ана қапасың ба? Оу, кім? Санжар қақтасың? Дәл алдында. Алдында тұрсың ба? Сенде бар. Бергеле, железін қойып қояйын. Железін қойып қояйын. Лаваға түстім, лаваға. Суға түстім, суға түстім. Су жағында тұр ғой. Лаваға түстім, су. Сында тұр егер. Шақырсай дәсін. Железіне қоямыз. Шақырмаймын, келеді өзі. Шақырсың. Сен дұрыс келесің. Кім? Құрман. Дұрыс келесің. Факелмен келе берші вообще. Ей, орысша сөйлемеші. Сөйлемей жүре бер. Не қиын ғой мынау. Қиын, ей, ойбай. Сындырмашы мына ағаш. Керек қой. О, тағы да желез. Тауып алдым. Е, ана верстакты көріп кетсең сен барып. Е, ана толса бар, істей бер. Не, килка жасап ал. Е, тауа басын. Тиіспе, бармай ақ қой ол. Е, бар, килка жасап келсей сен. Ау, Санжар. Ана барын алып, килка жасап келсей. Кирке алдым. Е, аяқты ертіп жатырмын. Өзің бар кіші. Қой, таспен жасап алдым ба? Молодец. Сен сол жаққа бар, мен мына жаққа барамын. Кән, не таптың, не таптың? Айтсай. А? Алтын ба, көк, жасыл? Не көк? Е, ама оны, ама. Ама, ама. Кән, е, ама. Алынып жатыр ма? Қой. Немен аласың сен? Точно алынды ма? Міне. Кән? 15 берді. Міне. Кән, кән. Не емес па? Дұрыс қойшы. Маған берші, мен көрейін. Берсек, дұрыс алмас анау. Төрт дұрыс болады. Ой. Ана жаққа кеттім. Е, Құрман, сен қақта келатсың? Желез. Қақта жүрсің? От, лабаның Лава, астында. лава келдім мен тағы. Е, толған лава таптым мына жақтан. Қарасаңдаршы. Толған лава таптым. От ағды ол. Желез. Молодец, іздей бер. Пеш. О, желез тола. Пеш өзі. Е, Құрман, пеш жақта жүрсің ба сен? Құрман, сен пеш жақта жүрсің ба, қақта жүрсің? Иә. Пеш жақ, пеш таш. Ай, видео бітті. Видео бітті. Е, е, міне, тоқсан ақыл. Ой, бұл жеріміз ғой. Достар, қазір қанша болды біздің видеомыз, біліп алайық. Аяқтаймыз, аяқтамаймыз деп білмейміз. Бүгін қараңғы жерде өткізетін болдық қой осы видеомыз. О, міне, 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 осы жер. Білдім ғой мен. О, су, угол. Желез, о, желез. Желез бізге ауада қажет болады. Е, дала ашамыз да не істейміз? Е, дала ашайық қой. Желез. Қой, дала ашайық. Бүгін факел тастаймын да кетемін. Кеттім мен. Железім ұрып тұр. Нені? Пеш, пеш. Пеш тап кетемін ғой сол. Е, босан болса шам жасай берме. Алмас таба алмадық бүгін серияда. Ендігі серияда табамыз. Ендігі серияда мен емес. Ей, ей, жоқ қайда не? Ей, сен шатастырдың мені тағы. Ой. Факелдің артына ерен бар ма? Ана жақта екен ғой. Ей! Ей! Ой, қазасына біреуіне. Қайттық ей, жүріңдер. Қайтайық. Жүріңдер, қайтайық. Мен кек алып бітті полный. Тоқтай, бүгін ана пеш жаққа келіңдер. Пеш атқа қайтсай. Шақырсай, біз таппаймыз. Шақырайын ба? Мен шақыршы. Мен шақыршы, мені. Қалай шақырамын? Нақты жерге бармайын мен. Нақты жерге бармай жатып. Е, Құрман, сен жүрсің ғой алдында еш. Алдында жүрсің ғой сен. Осы жерге кел, мен жаққа қарай. А, өлдім. Өлдің ба? Жоқ, өлмедім. Жоқ, өлдім. Кіркаң бар ма сенің? Жоқ, мен қорқамын. Ой, мен. Істедім. Ой. Ештеңе шет шығармаймыз. Сенің атың Ерасыл. Сұлтан. Фук. Е, мен верстам қайда? Мен ана жақта жүрмін ғой, міне. Ана пеш сындырмашы. Қанжар, бергеші, пеш сындырмашы. Пеш қане? Пеш алдымызда біздің қасымызда. Қанша желез? Қоя, железіміз, біздің железіміз. Сен келемін дегенше біз желез ерте берейік та. Е, қанша желез бар сенде? Екі. Е, менің желездерім қайда екен енді бір? 42 желез бе, молодец. Ей, Мен ғой. ақымақ желездер қойып қойсай. Не қойып жібердің? А, қоя бер, иә, дұрыс, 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 қоя бер. Жоқ, өзім қоямын. Бүкіл етін қойсай ішіне. Тағы пеш жасайықшы. Е, менде ше не бар ғой сондай? Тағы да пеш. Екі. Е, ет, еттер. Тағы да пеш жасайын болды. Біз трактор Е, тас, тас сындырып болды ма? Не болып кетті осы? Е, маған ше осыны жеймін. Қадыр, килкам бар ма? Килка қайда жоқ? Босақ. Килка қайда, килка? Килка. Желез ала бер, киімін киіп аламыз ол. Қылыш аламыз, балта аламыз. Қасында сұмдыққа саласың ғой. Иә. Тас сындырып алайыншы мен. А, міне. А, бітірейік. Қазір. Қазір. Пешке саш. Саш. Саш, мен сап қойдым үш. Бір балық пен бір картошка бар менде. Қарным ашып кетті ғой. Мен қарным ашып жатыр. Қарның ашып жатса, мына ішіне салсайын. Саш, саш, саш. Еттен бүгін сал. Мен сап қоямын үш. Балығымды сап қойдым. Қазір мен. Мына достар қазір жеп алайын. Картошка жеп алайын. Етімді жеп, балығымды жеп алайын. Етім, мен етімі. Балығым ғой менің еш. Сасай болсай. Сап, сап, сап. Ана саған мен. Тиіспе. Мен тойып алдым үш. Кеше болай. Кеттік. Осы шығайық. Ана біреу сақ қойса, е? Отыр. О, етім пісті. Жеп алайын. Менде нан бар ма? Нан берейін саған, е? Бергеші еш. О, мен өліп Маған қалдым. қара. Кеттік. Қайтайық. Ма, ма, ма. Алло, мама. Ал. Қатып қалды маған. А, болды, шықты келіп. Сіздерге осы бүгінгі серияны аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Ханжар жалғастырамыз, а? Кішкене жалғастырайық. Жалғастыра берейік па? Досымыз Құрма, шықты. құрма шығып кетті ғой. Кішкене ғана жалғастырайық. Үйіміз сап, үйге қайтсақ болды. Үйім сап тұру керек болса, бұл- Қой. Сен қатып қалма. Жүре берші онда. Қара, жүре. Досым шығып қойыпты. О, мен. Етек Я соғылмай ғой. Кеттік. Баба, су суға. Ой, Діңкейдім, күйдім ай. ой, мен өліп қалдым. Ой, не, мен мына шықтым жаққа. Сен де өл. Кел. Ой, ешек, ешек жүр. Қайда ешек? Ешек, ешек. Я досым аяқтайық. Аяқтаймыз, а? Аяқтаймыз, а? Бүгін серия ұнады деп ойлаймыз. Бүгін выживание түсірдік. На бір Сау болыңыздар. Бегесе.